Ішкі істер департаментінің бастамасымен іске қосылған арнайы желі қызметі көршілер бақылауы деп аталады. Оған сәйкес енді тұрғындар қандай да бір тәртіпсіздікке, бұзақылыққа куә болса, бірден 274118 сенім нөміріне қоңырау шалуы тиіс. Ең бастысы, айтылған арыздар құпиялығын сақтайды. Үшінші мегаполис жұртшылығының қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жүзеге асырылып жатқан жоба аясында қылмыстың алдын алуға тұрғындардың өздері де атсалысады. Бізде мына көрші бақылауы назарына жаңа абай полиция бөлім қызметкерлерімен қолға алынған. Қазіргі таңда осы халықтарға насихаттау, түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Халықтың құндылық мүдделерін қорғау біздің басты мақсатымыз және қауіпсіздігімен қамтамасыз ету. Қылмыскерлерді көрген жағдайда біздің жаңа сенім телефонымыз көрсетілген, соған аты жөнін айту міндетті емес. Бізге ескертсе, қылмысты дер кезінде ізін суытпай ашуға үлкен үлес қосады. 102 қызметіне түрлі шағыммен күніне жүздеген қоңырау түседі. Сондықтан полиция қызметкерлері оны жеке дербес бөлімге жүктеуді жөн санаған. Сөйтіп, көршілер бақылауы жобасын қолға алды. Қазір абай полиция бөлімінің сақшылары оны халыққа түсіндірумен айналысып жатыр. Акция барысында мамандар халыққа жобаның тиімділігін түсіндіріп, сенім телефоны көрсетілген плакаттарды үй қабырғаларына жапсырып шықты. Нұшан Темірбаев Шұғыла мөлтек ауданында 9 жылдан бері тұрады. Зейнеткер арнайы желінің іске қосылғанын орынды деп есептейді. Өйткені айтылған арыздар құпиялығын сақтаса, қылмысты ашуға ниеттенген азаматтар қатары көбейеді дейді ол. Бұл акция өте тиімді деп ойлаймын. Себебі өзі қазақта сондай сөз бар: көптің көзі көреген деген. Мынау көршілер бірін-біріне қарап тұру өте тиімді. Себеп, біз ол аңылмай-ақ ары-бері жүріп, шығып жүріп, кіріп жүріп, сол жаңағы нелерді көзімізге түсуі мүмкін. Сол үшін қырағылық танытсақ, бұл өте жақсы. Бұл акцияны жасап отқанға, ұйымдастырып отқан адамдарға рахмет. Абай полиция бөлімінің қызметкерлері жобаны таныстыру мақсатында осымен екінші рет акция ұйымдастырып отыр. Осыған дейін мұндай шара Самал мөлтек ауданында іске асқан болатын. Айта кетсек, дәл осындай жоба Шымкенттен бөлек Алматы, Тараз және солтүстік Қазақстан өңірінде де іске қосылған. Азиза Мадияр, Мұрат Адинаев, Абзал Тұрабеков, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.